Барлыгына сәлем. Бүген Лаф анкета бағдарламасында қонақта мен Насыр Пернебек. Қош келдің. Сені көргеніме өте қуаныштымын. Бағдарламаны бастамас бұрын ережелермен таныстырып өтейін. Бірінші ереже тек шындықты жазу. Екінші анкетаның парақтарын жыртпау. Үшінші дәптерді кірлетпеу. Төртінші басқа бір өткін оқымау. Аха. Ендеше дайын болсаң, алдыңғы қонақ саған сұрақ қойып кеткен болатын. Бір бет ашып, алдыңғы қонақтың ең соңында сұрақ деп тұрады, сол сұраққа оқып жауап берсең. Достарым көп пе дейді. Достарым, я, Аллаға шүкір, Құдай көп сүйінбесін, достарым өте көп. Және де сол қонақ саған тілек қалдырған болатын, блокноттың ішінен сол тілекті оқып кетсең. Соңына қарай жазылған. Қалайсың достым, саған өмірде бақыт тілеймін, өнерде табыс тілеймін, екі дүниеде бақытты бол дейді. Рахмет көп-көп. Әмин, айтқаны келсін. Әмин. Енді сұрақтардан бастаймыз. Сұрақтарға жазбаша да және де ауызша да жауап беру керек болады, иә? Аха. Бірінші сұрақ аты жөнің. Аты жөнім Пернебек Насыр Бейбітбекұлы. Екінші сұрақ туған күнің мен жылың. Туған күнім 1999 жылғымын. 12-ші маусымда дүниеге келген. 12. Үшінші сұрақ жұлдызнаман. Жұлдызнамам егіздері. Лизенция. Төртінші сұрақ хоббиің. Так, хоббиім өте көп негізінде. Спортпен айналысам, ән айтамын бос уақытымда. Видео түсіргенді жақсы көремін, өзім телефонда. Солар жазып кетсең? Аха. Ән айту, видео түсіру және де спортпен шұғылдану. Келесі сұрақ, сүйікті тағамың қандай? Енді тағам талғамаймын негізінде. Кезі келген тамақты жақсы көремін. Бірақ енді ең қатты ұнайтыны өзіме палау. Біздің Қызылорда жақта енді күріштің Қызылордан күрішімен. Палау. Келесі сұрақ қандай түс ұнайды? Мен ашық түстерді қатты жақсы көремін негізінде. Кезі келген сары болсын. Ашық түстер деп жазып кетсең болады, иә? Ашық түстер. Жетінші сұрақ жақсы көретін фильмің. Жақсы көретін фильмім. Негізінде мен андай тарихи киноларды жақсы көремін. Бір соғыстағы деп шауып келеді. Енді қазақстандық киноны жазайын. Жау жүрек мың бала деп жазып қояйын. Жақсы. Сегізінші сұрақ, сүйікті әншің кім? Так, сүйікті әншім өте көп, енді кішкентай кезімде Жігіттер квартеті деген топ болды, енді әлі де бар ғой. Сол ағаларымызға, Еркін Нұржанов ағамызға қарап, еліктеп өскенмін өзім кішкентай кезімнен бастап. Мектепте андай болатын тұғын, төрт бала ән айтамыз бірге. Бәріміз Еркін ағаның орнында тұрып аталасатын тұғынбыз, кәдімгі кумирім болды енді Еркін Нұржанов. Қазақстандық па только? Жоқ, әлемдік те болады. Әлемдіктен көп болады жақтан Джастин Бибер. The Weeknd. Жазып қоя салайын. The Weeknd ағамыз ренжімес. Келесі сұрақ, тоғызыншы сұрақ, жақсы көретін кітабың. Жақсы көретін кітабым. Мөлдір махаббат деген кітап бар. Соғыстың жылдарында жазылған, соғыстың жылдарында махаббатты бейнелеген Сәбит Мұқановтың жазған кітабы. Және де соңғы оқыған кітабым
андай психологиялык бир мотивациялык бир китаптан Несы деген. Авторун унутуп калдым, шун айтсам. Сол китаптар азырга энди. Өлтүрөм хабар. Онунчу сурак, достарың көп пе? Я немесе жок деп жооп берсең де болот. Достарым өтө көп. Досқа байым. Он бірінші сұрақ, қызың бар ма? Қызым жоқ. Он екінші сұрақ, қайда жоқ деп жасаң болып, есімі кім болатын? Жоқ. Әзірге жоқ. Он үшінші сұрақ, алғашқы махаббатың кім? Он екі. Он үш. Он үшінші сұрақ. Алғашқы махаббатым мектеп кезде. Аружан деген қыз болатын, 6-шы сыныпта бала махаббат қой. Жақсы көріп, қолынан ұстап күшті болып, сол кездері Аружан. Аружан деп жазып кетсең. Аружан, привет. 14-ші сұрақ, алғаш рет қашан сүйістің? Опа. Так. Алғаш рет 8-ші, 9-ші сынып шығар сол. Білмеймін, нақты білмеймін. 8-ші сынып деп жазып қояйын енді. Солай жазып кетсең. 15-ші сұрақ, махаббат үшін қандай қадамға бардың, немесе барар едің? Махаббат үшін. Ондай бір айтарлықтай үлкен қадам жасап көрмеппін әлі. Қандай қадамға барар едің? Білмеймін, егер де енді шын сүйіп, шынымен жақсы көріп тұрса, кез келген қадамға дайын болады шығарсың. Барлығына дайынмын деп жазсаң болады. Қыздар естіп отыр, көріп отыр. Дайынмын. 16-ші сұрақ, қиялыңдағы қыздың бейнесі қандай? Маған негізі шынын айтсам, орамал таққан қыздар ұнайды. Күшті, тәрбиелі, ақылды. Ең бастысы мен үйімді сыйлайтын, ата-анамды сыйлайтын, өзімді сыйлайтын. Сондай қыз болса болды. Сондай жақсы кетсең. Көп ғашық болған негізі. Болды жақсы қой. 17-ші сұрақ, ең жақын досың кім, есімі? Ең негізі достарым өте көп, шын айтсам, қазір соның ішінде ең жақыны. Ең жақыны қызылорда Нұрым деген досым бар. Бұл жерге жазып қояйын. Жақсы. Қуанғанда да бірге төбелескенде де қазымда жүретін кәдімгі. Нұрым. 18-ші сұрақ, сүйікті цитатың. Сүйікті цитатым, кең болсаң кем болмайсың. Өзіме қатты ұнайды осы сөз кәдімгі. Аха. 19-ші сұрақ, сүйікті кумирің кім? Қазір енді кумирім, кумир деп айтуға келмейтін шығар енді, бірақ сол кісілердің жұмысына қараймын. Өзіме енді ән айтып сол бағытта жүргеннен кейін шетелдік жанрларды қараймын да. Уикендті айтып кеткендей. 80-90 сенде тік-тіш-тік-тіш деп. Соны жазып кетейін енді. Иә. Жиырмасыншы сұрақ, өзіңе ұнайтын немесе ұнамайтын қасиеттерің бар ма, атап өтсең? Енді ұнайтын, ұнамайтын қалай білмеймін енді, бірақ қатты ашықпын. Өзіме ұнамайтын сияқты өзіме негізі ол қасиетім. Қатты ашықпын, қатты сеніп қоямын адамдар көп. Ұнайтыны? Бір жағынан ұнайт болды. Осын жазып қояйын енді. Ашық. Аха. Ақ көңілмін деп өз-өзін мақтап отыр дейсің ба? Келесі бізде 21, ол сұрақ емес. Алдында тұрған наклейкадан біреуін таңдап алып жабыстыру керек.
Так. Қажері жапсырам? Кез келген өзің толтырған жеріңе жапсыра берсең болады. Мектептегі анкета алатсы. 22 ол естелікке сурет сал. Так. Жүректің суретін салып қойдым. Жалпы толтырған дәптеріңді бәрі. Міне. Жақсы. Келесі бізде ол 23. Келесі қонаққа бір сұрақ және де блокнотқа бір тілек жазып кетсең. Кез келген бір сұрақ өз тарапыңнан. Енді бүгінгі бағдарламаға кіммен келдің деп жазып қойын енді. Болады ғой. Иә. Не сұрақ қоярымды білмей отырмын. Аха. Және де блокноттың ішіне бір тілек. Қысқа да нұсқа бір тілек жазып кетсең. Сәлем досым, саған барлық жақсылық тілеймін, бақытты бол. Осы мен де біздің бағдарлама аяғына келіп жетті. Келіп барынша сұрақтарға шынайы жауап бергеніңе көптен көп рахмет. Өзіңнің көрермендеріңе бір екі ауыз жылы лебізің болса, мархабат. Сіздерге де көп рахмет шақырғандарыңызға, ITV арнасына, және де барлық достарыма, мені көріп, мені тыңдап жүрген жандарға үлкен алғысымды айтамын. Аман болыңыздар, бақытты болыңыздар, ең бастысы әрқашан күліп жүріңіздер.